Сәлем қыздар, сіздермен бірге Төребек Әлия. Бүгін сіздерге қазіргі кезде хит болып жатқан тары қосылған чизкейктің оригинал рецебімен бөлісемін. Дәл осы мен рецебім бойынша жасап көріңіздер. Видеода қарасаңыздар, өте күшті болып шыққан. Мына рецеппен енді сөз жоқ қой. Дәл осы рецепт бойынша менімен бірге жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көріп, менің арнама тіркеле кетіңіздер. Ең алдымен бізге қажет заттар мұнда сөк, сүт және құмшекер керек болады. Сөкті кез келген магазиннен таба аласыздар. Сөгімізді 2-3 қайтара жуып, сүтімізді бір қайнатып аламыз. Енді осы сөктің үстіне құмшекерімізді саламыз. Одан соң бір қайнаған ыстық сүтімізді үстіне құямыз. Енді осыны араластырып, ыдысымыздың бетін жауып, шамамен 30 минутқа бұқтырып қоямыз. Біздің сөгіміз жұмсарып, әдемі болып бұғып шығады. Ендігі кезекте тестасын дайындаймыз. Мұнда талқан, оған үгітілген печеньені қостым. Кез келген печеньені осындай блендерге салып үгітіп алсаңыздар болады. Печеньемен араластырып жасасаңыздар, тестамыз күшті болып шығады. Арасында осындай езілмей қалған түйірлер болды. Қолмен езіп, барлығын бір келкігіп алдым. Енді осыған қант ұнтағын саламыз. Қант ұнтағын салғандарыңыз жақсы, өйткені құмшекер салсаңыздар, ерімей арасында түйіршіктеліп қалады. Одан соң бір ас қасық балымызды саламыз. Келесі кезекте ерітілген сары майымызды құямыз. Енді осыны бір келкі масса шыққанша қолымызбен араластырамыз. Қыздар, дәл осы рецепт бойынша жент жасасаңыздар болады. Өте күшті дәмі деген енді шайға да өзіме қатты ұнайды жент. Жентті дәл осы рецептпен жасап қойсаңыздар да болады. Міне біздің тестамыз осындай болып шығады. Қыздар, сіздерге барлық заттың қанша мөлшерде қажет екенін төменде описание бөліміне жазып қалдырамын. Сол жерден қарап көрсеңіздер болады. Барлығының өз мөлшерін грамдарымен жазып қоямын. Біздің тестамыз осындай күшті болып шығады. Енді осыны табамызға саламыз. Табамыздың астына фольга төсеп, осы тестамыздың тең жартысын саламыз. Менде 16 диаметрлік таба. Енді осыны үстін кез келген стаканмен бастырып, болмаса қолымызбен нығыздап бастырып шығамыз. Қыздар, мен арнама тіркеліп жазылып кетіңіздер. Алдағы уақытта сіздерге көптеген ең күшті деген тексерілген рецепттермен бөлісетін боламын. Енді қалған жарты тестамызды салып, осылайынан ортасынан ашып аламыз да, тестамыздың барлығын жектеріне жабыстырып шығамыз. Осылайынан барлығын нығыздаймыз. Біздің тестамыз пісіп шыққаннан кейін кескен кезде шашылып кетпес үшін қатты бастырып шығамыз. Міне менде осындай болып шықты. Енді осыны холодильникке шамамен 10-20 минутқа салып қоямыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Менде осындай Хокландтың творожный сыр. Осыны бір ыдысымызға салып аламыз. Бұлардың да начинкасында барлығын қанша мөлшерде керегін төменде описание бөліміне жаза кетемін. Құмшекерімізді саламыз. Одан соң жұмыртқамызды саламыз. 4 жұмыртқа саламыз.
Қыздар барлығын өзінің мөлшерімен жасасаңыздар өте әдемі болып шығады. Өзінің мөлшерінен кем қып, я болмаса көп қып жасап қоймаңыздар. Келесі кезекте қаймақ. Осы қаймақтан саламыз. Негізі көп қыздар қаймақ салмайды, мұнда қаймақ салған жақсы. Және кукурузный крахмал, жүгері крахмалы, бұны да кез келген магазиннен таба аласыздар. Бір ас қасық саламыз. Енді бұқтырып алған сөгіміз, осыны сүзіп алып, сөгімізді қосатын боламыз. Енді осыны бір келкі масса болғанша осылай қолымызбен араластырамыз. Болмаса қыздар миксермен де бір араластырып алуға болады. Ұзақ емес, шамамен 1 минут, 1,5 минут қана араластыру керек миксермен. Ұзақ араластыруға болмайды. Ал қолымызбен бір келкі масса болғанша араластыра береміз. Мен де вилкамен, қолыммен бір келкі масса шыққанша араластырдым өзім. Миксер пайдаланған жоқпын, бірақ сіздер пайдалануға болады миксерді. Бірақ ұзақ араластыруға болмайды миксерді. Міне менде осындай тесто шықты. Енді осыған мен сливкиді құйдым. Салқын сливкиді құйып, оны да бір араластырамыз. Менде сливкиді құйған жерім видеоға түспей қалды, бірақ сливкиді міндетті түрде құямыз. Енді осы начинкамызды құямыз табамызға. Түбін араластырып құйып жіберіңіздер, өйткені сөктері түбінде шөгіп қалуы мүмкін, түбінде қалып қоюы мүмкін. Осылайша барлығын салып болған соң, қызып тұрған пеште 110 градуста 1 сағат пісіреміз. Одан соң 150 градуста тағы да 20 минутқа пісіріп аламыз. Сонымен біздің чизкейгіміз пісіп шығады. Қыздар қараңыздар, мен чизкейгім өте дәмді, күшті болып шықты. Биіктігі де биік, әдемі болды. Дәл осы рецепт бойынша сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Бұл рецептпен жасап көрсеңіздер, өз отбасыларыңызды, үйлеріңізді, жұбайларыңызды, балдарыңызды қуантасыздар. Менің осы оригинал рецептіммен жасап көруге кеңес беремін.